Тұрғын үйдегі автопарк. Абайда бес қабатты үй тұрғындары шенділердің бассыздығынан зардап шегуде. Тұрғын үйдің бірінші қабатына автобус паркін жасақтаған. Пәтерінде бензин иісі мен газға тұншыққан тұрғындар тыныстауымыз қиындады деп шағымданды. Кәсіпкерге тәуелді болған тұрғындардың жанайқайы турасында толығырақ тілші тарқатады. Здесь склад целый. Вон. В тот раз я его предупреждала, но что-то он вообще оборзел. Вот. Это ПТП целая, абайская ПТП. Вот смотрите, 4. Бұл бейне жазбаны біздің редакцияға Абай қаласындағы 3-ші шағын ауданда орналасқан 10-ші үй тұрғындар жолдаған. Көп қабатты тұрғын үйдің 1-ші қабаты мен жертөлесінде кәсіппен айналысуда. Бізде отоплениеден су кеткен. Соны судан кеткенде біз мына үйге кіре алмадық. Мен мысалы қазір менде отопление кетті, мен аша алмаймын есікті. Жоқ, не контакты, не ештеме жоқ, ештемені айта алмайсың. Кіре алмайсың. Бір есік, бір шығыс, бір кіріс болды. А түнде келіп машинелерін қояды, таңертең ерте алып кетеді. Тұрғын үйге қарасты 1-ші қабаттың 600 шаршы метрі жолаушылар тасымалымен айналысатын кәсіпкерге тиесілі. Бұрын бұл жер қойма есебінде тіркелсе, кейіннен 6 жыл қатарынан автотұрақ болған. Наразылық танытқан тұрғындар көптеген жылдар бойы құзырлы органдарға шағымданып келгенімен нәтиже болмаған. Подъездің іші, 2-ші этаж бәрі угарный газ, демалу қиын, есіктің бәрін жабамыз, трапкалар төсейміз, суық. Потому что кіре алмайсың, не тамайсың, айта алмайсың, айтасың. Бәрібір ол кісіге. Кеше бір әйел шықты, 4 баласымен далаға шықты. Мұндай қақаған аязда суықты. Өйткені ішінде үйде отыруға мүмкін жоқ. Өйткені газ, мына кезде осы 3 күн бұрын машинаның есі шықты, газы. Газ кәдімгі жүріп тұр. Кәсіпкер 1-ші қабатқа тиесілі қабырғаларды қиратып, қоғамдық көліктер кіретін қақпа орнатқан дейді тұрғындар. Мұнда 5, 7 және қарабас автобустары келеді. Сондай-ақ бұл орында жанармай сақталып, дәнекерлер жұмыстары жүргізіледі дейді. Кәсіпкер үйді 2004 жылы апатты жағдайда болған кезде сатып алғандығын алға тартады. Сондай-ақ бұл жерге коммуналдық қажеттіліктерді тартқан. Ол кіре алмайды, поэтому как положено заң бойынша подвалда болу керек отопление. И сухо будет там, и не было нормально, и фундамент стоит там. Бірден ана жерде уже кірпіштері неде. Мынау өзі подвал гражданской обороны болған бұрын. Под гражданской обороны. Бомбоубежище сияқты. Ана жерде ұшырат фундаментный блок келеді, одан кейін кірпішпен қаланған, қызыл кірпіш бар. Солай ана септик толып, не толып, содан үгітіватыр. Ертең мына үй құласа, ертең неден көр. Тұрғындар жертөле шынымен де қиын жағдайда жерасты сулары жиналады дейді. Дегенмен бұл автотұраққа төзімділікпен қарау деген сөз емес дейді тұрғындар. Кәсіпкердің жылу мен суды қалаған уақытта өшіріп тастайтын әдеті барын айтады. Абай қаласы әкімдігінің тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміндегі мамандар бұған дейін тұрғындар шағымын білдірмегендігін айтады. Ақпарат бере алмаймын мен. Оны себебі оны білмеймін мен нақты. Негізі мында оған 10 күндік уведомление бердік. 10-шы осы декабрьге дейін бұл мында ешқандай автобустар тұрмайды. Мында құрғана саймандар. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығындағы мамандар аталмыш нысанда бөлшектелген автобустар бар екендігіне сендірді. Дегенмен тұрғындар шағымынан кейін ғимарат автобустардан толық босатылатындығы айтылған. Қазір бақылауда ұстап отырмыз біз. Оны әкім, қаланың әкімі өзі бақылауда ұстап отыр осы мәселені. Поэтому бері қарай беретінде ол мынау мәселе шешіледі деп ойлаймын. Міндетті түрде. Кәсіпкер автопаркты жапса да ол жер тұрғындар игілігіне еш өтпек емес. Себебі бұл жер халық тұтынатын тауарлар қоймасы ретінде 900 мың теңгеге жалға берілген. Ашуға мінген кәсіпкер өзіне тиесілі нысан арқылы өтер бар құбырды қимаққа бекініп отыр. Яғни тұрғындар жылу мен судан қағылады. Қоғам өкілі Жұмабай Сықақовқа көмек сұрап барған тұрғындар осы мәселені қозғап кәсіпкердің қызметін тоқтатуды өтінген. Қазіргі таңда түсініспеушілігі орын алған кәсіпкер жылуды сөндіріп тастаймын деп халықты қорқытқан. Бұл заңсыздық, әкімшілік мемлекеттік органдар бұл іске көз жұмып отыр. Бұл дегеніміз нағыз сыбайлас жемқорлық. Айдын Тонтайтегі, Серік Тоғаев, Владимир Мишелюк, 5-ші арна.